Көкшетауда 70-тен аса қоғамдық көлік жүргізушісі жетіспейді. Соның салдарынан қалада бір тәулікте жүру өтес 140 автобустың 94-ті ғана бағытқа шығады. Ал оның зардабын қарапайым халық тартып отыр. Өйткені қоғамдық көліктердің келу уақыты біршама ұзарған. Тұрғындар қысты күні аязда, жазда аптап ыстықта, аялдамада сағаттап тұрып қаламыз дейді. 30-40 минутқа барады екен арасы. Сондықтан ол өте ұзақ. Жылдам бір жұмыспенен бара жатсаң, мысалы, көп тұрып қаласыңды, автобус болмағаннан кейін такси жалдауға мәжбүр боласың. Бүгінде шаһардағы қоғамдық көлік қозғалысына үш кәсіпорын жауапты. Олар бұл мәселе шешілмесе, жағдай күрделене түсетінін айтады. Қазір қалада автобус тізгіндеп жүргендердің тең жартысы зейнет жасында. Демек, алдағы бірнеше жылда мүлдем жүргізушісіз қалу қаупі бар. Для того, чтобы получить категорию D. D категориясын алу үшін жүргізушілер 7 жыл оқуы тиіс. Осының салдарынан жас мамандарды жұмысқа алудың өзі қиын. Олар тәжірибеде жинай алмайды. Онымен қоймай, мұндағы жүктемеге көңілі толмай, саладан кетіп жатқандар да көп.